ilgasında yüzlegen kişi bekit işi balık tutup oturan. Üsteni oğup tırganı yongır da bız katlamının yuqa buluğu da olarına korkutmağın. İnspektorlarına kürgeş koybirleri yor boyuna yol tutan. Kubisi bızdan yürü indi korkınış tügül de baklana. Mında hatta şitilkelerden kilişiler de bar. Biz koruy biz kolonluğun bızdan. Вот, колонлыгы жилидан да көбірек болса, біз шығабыз. Жарағырак бармаймыз, онда 3-4 метр глубина болғанда біз онда жібейміз. Әмне республиканың дәулет инспекциясы қызметкерлері балықшыларының біз ястық қалыңлығында деген сөзіне ғана ұшанмай, өздері тексеріп қарай. Мұнда ол 6 сантиметр ғана. Кішіні шидатырлық болсын үшін кем дегенде жиде керек. Вам рекомендуют сейчас покинуть лед. Йор бойынан ирак кетмеген балықшыларға кесету ясыйлар, білішмелер тараталар. Ләкин көбісі инспекторлар фикрі білән келішмей. Біреулер біз изілеген кішіні тұтарлық дәрежеде қолын дейсе, екіншілері машина білән дә кірерлік деп сөйлей. 7 сантиметр қалыңлықтағы бұз бар енді. Онда жаяу түгіл машина білән ерірлік. Қорқыныш түгіл, бұл ит қышқы бұз, язғы түгіл, қазір нығы енді. Зимний лед, а не весенний. Татарстан илғаларын бұз қоплы башлағаннан берлі 8 рейд уздырылған. Бүгінде қойбір балықшыларға штраф салдылар. Ярты сағат дәуамында құтқарушылар бұз үстінден барлық кішіні де шығарып бітірді. Бұз астына кетмесінлер, батмасынлар. Мына шул факт бойынша үткәрәбез мероприятие, сөйләшәбез, аңлатабыз. 60-лап, 70-лап кеше бар. Балыкчылар, курыкмыйбыз диләр, батмыйбыз диләр. Порядка 250 рыбаков. 250 кешегә кисәтү ясадык. Шуларның 200-е бузда диләр, 50-се керергә өлгермәде. Аларны туктатып өлгердек. Мондый рейдларны буз калынлыгы 7 сантиметрга җиткәнче уздырачаклар. Коткаручылар әйтүенчә, моның өчен температура атна дәвамында -15 градустан күтәрелмәскә тиеш. Иң гади таләпләрне үтәмәү кеше гомерен куркыныч астына куя. Бер атна элек Борисоглебской бистәсендәге сулыкта бер балыкчы батып үлде. Инзилә Хөсәйнова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.